Мен Путинді қолдаймын. Иә, Мәжіліске Ақ жол партиясы атынан сайланған депутат Азамат Әбділдаевтың Украинадағы соғыс туралы сөздеріне қатысты партияның әдеп жиыны өтеді. Депутат кеше Азаттық радиосына берген сұхбатында Ресей мен Украина арасындағы жағдайға байланысты пікір білдіріп еді. Мен Ресей президентін қолдаймын. Бұл арнайы операция деп есептеймін. Осы жазға дейін Зеленскийді өз халқы ұстап, сотқа береді. Соғыстан қашып құтылуға болмайды. Мен Украинадағы арнайы операцияны қолдаймын, деді Азамат Әбділдаев. Депутат Әбділдаевтың бұл сұхбатына қатысты Ақ жол партиясы президиумы хабарлама жасады. Депутаттың мәселесі бүгін партияның ұлттық кеңесінде қаралмақшы. Әбділдаевтың сөздері Ақ жол партиясының позициясына қарама қайшы ғана емес, сонымен қатар партиялық және де депутаттық этиканы да бұзып тұр. Партия қашанда дос мемлекеттердің тәуелсіздігі мен жер тұтастығын құрметтейді және қолдайды, деді партия төрағасы Азат Перуашев.